Испания билігі банан салынған контейнерлер ішінен 6 тонна кокаин тапты. Бұл туралы елдің ішкі істер министрі Хуан Игнасио Саида мәлімдеді. Дерек бойынша контейнерлер Колумбиядан әкелінген. Осы іс бойынша 3 адам қамауға алынды. Күдіктілер арасында есірткі тасымалдаған компанияның өкілде бар. Бұған дейін Испанияда 1999 жылы ел тарихында ең ірі есірткі партиясы тәркіленген болатын.